Бұл қуаныш Райлидің санасынан тікелей байланыста. Қане, қошемет! Мың да бізге қосылды! Дисней мен Пиксардың әр жаңа туындысы, жаңа фильмдер шыққан сайын бара бара тек күрделенеді. Ол барлық шығармашылық құрам үшін тек негізінде қуантарлық жайт, өйткені әр жаңа жобаның арқасында біздер өсеміз. Жұдырық тиіс. Жоқ, о, сәл жоғары. О. Алақаның терлеп кетіпті, достым. Фильм дыбыстауда бұл менің бірінші тәжірибем. Жеңіл емес екен. Мен ойлағам, негізі жеңіл болады деп. Бұл жаңа Райлидің бастапқысында, кішкентай кезіндегі эмоциялар болса, қазір мектеп қабырғасында өскен андай қыздың, бойжеткен қыздың эмоцияларын сомдайды. Ертең өсе келе сол жаңағы әкесінің, шешесінің де көрсетіп жатады ғой эмоцияларын. Ол жерде тіпті коллегиально бәрі жаулап алған отырады өйстіп эмоциялар туралы. Сәлем, мен Реймін. Заттарымды қайда қояйын? Жаңа эмоция? О, кешіріңдер, біз жағымды алғашқы әсер қалдырғымыз келіп. 13-14 жастағы балалардың санасында, олардың жаңағы ой жұмбағында қандай нәрсе болып жатқанын түсінеді. Қандай да бір қиындық туындаса, осы фильм арқылы олардың тілдері, олардың өзара байланысы нығаюы мүмкін. Сондықтан бұл ата аналар үшін де, жалпы балалар үшін де отбасылық контент ретінде өте керек дүние, міндетті түрде көру керек деп ойлаймын. Ой жұмбақ сіздерге мультик ретінде өздеріңізді тануға көмектесетін дұрыс қарым қатынастардың құралы. Мынау енжарлық. Ен немене? А, мұны жабырқау дер едім. Егер фильмнен кейін шыққан бүлдіршін енжарлықтың не екенін біліп, оны бір қолайлы сәтте қолдана алса, демек, біздің қазақша дубляждың кішігірім болса да бір миссиясы орындалды деген сөз. Достасу, бір бірлерімен қалай коннект ұстау, осының барлығы оларға бір андай сынақ алып келеді. Сол арқылы сен түсінесің, негізі шынайы адамның өмірінде де осындай күнделікті болып жатады. Бір сәтте бір адам қуанып жүреді, кейде қуып кетеді, кейде көңілді болады, кейде бір түрлі сезімдерге ұрынады. Берші маған! Біз тіс сауыт киюді тағы ұмыттық. Қорқыныш. Жоқ, жоқ, ол біздікі емес. Құрметті достар, маусымның 13-інен бастап еліміздің барлық кинотеатрларында «Ой жұмбақ 2» анимациялық фильмі шығады. Сіздерді асыға күтеміз. Бұл мультфильм сіздерге және сіздердің балаларыңызға өте керемет әсерін қалдырады. Жақсылап көріп, тамаша ләззат алыңыздар, бақытты болыңыздар. Бұл не тағы? Бұл жай келеке. Келеке? Жігіттер, сендерді кездестіріп жолымыз болды. Жігіттер, сендерді кездестіріп жолымыз болды. Ой, бұл мыналарың өзінше ғой. Айбай, мыналарың өзінше ғой. «Ой жұмбақ 2» кинотеатрларда.